Сәлем баршаларыңызға. Бүгін чебуреке жасайтын боламыз. Өте дәмді қытырлық болып шығады. Барлық мөлшері, яғни 1 килограммдық чебуреке жасайтын боламыз. Сатылым жағы да айтылатын болады. Су қажет бізге, тұз және сүт қажет болады. Барлық бөлме температурасында болу керек. Сұйық май қажет болады. Енді бізге қолдың күшімен шым-шым ғана разрыхитель қажет болады. Онымызды салып, орташа жұмсақтықта қамыр шығады бізде. Барлығын жақсылап илеп, қамырымыздың үйін қандырып алатын боламыз. Біз қамырымызды илеп алдық, енді дайын болған қамырымызды пакетке салып, 10-15 минутқа тындырып алатын боламыз. Енді начинка бізге фарш қажет, және де майдалап туралған пияз қажет болады. Екеуін тұз қосып, қара бұрыш қосып, жақсылап мыжып араластыратын боламыз. Біздің пиязымыз кішкене өлу керек, әйтпесе пісірген кезде кішкене тірі болып қалады. Және де сұйық майымызды құйып, барынша қолдың көмегімен мыжғылап, бәрін біріктіретін боламыз. Енді біз қамырымыз дайын болды. Әрбір қамырды 24 граммнан бөліп алатын боламыз. Сонда біздің чебурекелеріміздің бәрі бір формада шығады, және граммы барлығы бірдей болады. Сатылым жағынан да ұтылмайтын боласыздар. Осылай барлығын 24 грамм етіп кесіп дайындап алғаннан кейін барлығын домалақ күйінде келтіріп алатын боламыз. Міне, барлығын граммен өлшеп кесіп алдық. И осылай столға айналдыра отырып, тура құрт сақты етіп, домалақ қылып жасап алатын боламыз барлығын. Барлығын жасап болғаннан кейін жайып алатын боламыз. Біздің қамырдың жұқалығы, барынша жұқалып жаямыз. Онда сеуіп тұрып, бізден дәл осы тестадан 24 штук чебуреке шығады. Яғни бізде 1 килограмм чебуреке дайындап жатырмыз. И арасындағы фаршты да тура таразға тартып аламыз. 22 грамм фарш салатын боламыз. Шетін осылай жабыстырып, вилканың көмегімен барынша басып жабыстырамыз. Қатты басамыз, өйткені біздің пісірген кезде чебурекелеріміз ажырып кетпеу үшін. Міне, барлығын дайындап алдық. Орташа оттағы пісіреміз қыздар. Қатты отта болмайды, өйткені біздің фаршымыз піспей қалады. Орташа отта қызарғанша пісіріп алатын боламыз. Екінші бетінде қызартып аламыз. Тарелкаға алдым, сосын сразу барып қыздар салфеткеге жайғастыратын боламыз. Бірінің үстіне бірін қойға болмайды. Міне қыздар, біздің чебурекелеріміз өте дәмді әрі әдемі болып шықты. Сатылымға килограмм 4 мыңнан сатасыздар.